Шанхай ынтымақтастық ұйымының Бейжіңдегі бас штаб-пәтерінде Астана саммитінің қорытындысына арналған баспасөз мәслихаты өтті. Ұйым хатшысы Рашид Алимов толыққанды мүше атанған Үндістан мен Пәкістан өкілдерін құттықтап, Қазақ жеріндегі басқосудың тарихи оқиға болғанын атап өтті. Бүгінде Шанхай ынтымақтастық ұйымы кеңістігіндегі кейбір іргелес аймақтарда геосаяси жағдай күрделі күйінде қалып отыр. Сондықтан қауымдастыққа мүше мемлекеттер басшыларының терроризмге қарсы бірлескен іс-қимыл туралы мәлімдемесі дер кезінде қабылдан теуге болады. Қауіпсіздік мәселесі де ұйым қызметін айқындайтын басым бағыттың бірі, әрине ұйым шеңберінде экономикалық және мәдени гуманитарлық байланыстарды да маңызы арта түспек. Саяси салмағы арта түскен ұйымға мүше болу процесін Пәкістан елі 7 жыл бұрын, яғни 2001 жылы бастаған болатын. Енді Астанада толыққанды мүшелікке қабылданып отыр. Бұл қадам Пәкістан үшінде, біздің аймақ үшінде маңызды. Енді ұйыммен бірлесе қауіпсіздікті қамтамасыз етіп, экономикалық байланыстарды нығайту бағытында жұмыс істейміз.